мемлекеттік кірістер басқармасы салық төлеушілерді бақылау касса машиналарын қайта бағдарлау керек екендігін еске салады қазақстандық кәсіпкерлер онлайн ақпаратты қажетті хаттаманың нұсқауына дейін жаңартулары тиіс фискалдық чек саудадағы есепке алудың маңызды тетігі елімізде кәсіпкерлік қызметтің барлық нысандарында бақылау касса машинасының міндетті түрде болуын белгілейтін ереже 2020 мың жылы қабылданған оның мақсаты салық тәртібін талап ету негізінде бюджеттік салық түсімдерін көбейтіп көлеңкелі экономиканың алдын алу ал чекті кімдер беруге міндетті және онда қандай мәліметтер қамтылуы тиіс онлайн кассалық машиналарына көшу талаптары кімдерге қолданылмайды бұл сауалға мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары жауап берді на территории республики казахстан все денежные расчеты кез келген сауда орталықтарында кәсіп иелеріне фискалды түбіртекті беретін қондырғының болуы міндетті жеке тұлғалар жеке сот орындаушылары мен адвокаттар ұлттық банктер діни бірлестіктер үшін бақылау касса машиналары қажет етілмейді бақылау касса машиналары өз кезегінде бірнеше ақпараттарды қамтиды оған салық төлеушінің атауы бақылау касса машинасының зауыттық нөмірі фискалдық белгі сынды деректер кіреді аталмыш құрылғыны орнату үшін кәсіпкерлер бірнеше әдіске жүгіне алады ал мемлекеттік органдар жүйесінде қаржылық және техникалық құжаттаманы жүргізу мемлекеттік және орыс тілдерінде қамтамасыз етіледі мемлекеттік кірістер комитеті атап өткендей салық төлеушілер отыз бірінші желтоқсанға дейін онлайн бақылау машиналарын қайта бағдарлаулары керек Ондай болмаған жағдайда хаттамаларға фискалдық деректер операторлары қолдау көрсетпейді дейді мамандар если вы до 31 декабря 2022 года не перейдете и не обновите не перепрошьете свои контрольно кассовые аппараты 2022 мың жылы директерді тіркеу және беру функциясы бар құрылғыларды қолдану тәртібіне өзгерістер енгізілді осыған сәйкес кәсіпкерлер бақылау касса машиналарын екі ноль екі дейін алдын ала жаңартулары тиіс қайта бағдарланбаған касса машиналары арқылы өткізілген деректер есепке алынбайтын болады егер сізге фискалды чек беруден бас тартса онда сауда нысаны орналасқан жер бойынша мемлекеттік кірістер басқармасына жүгіне аласыз Мұнмен қоса вайпон кэшпек деген мобильді қосымшасын жүктеу арқылы да банк картасын қабылдаудан бас тартқан шағым туралы хабарлауға болады лица сообщившим о невыдаче фискального чека ккм азаматтық бақылау чекті талап ет пилоттық жобасына кез келген адам қатсалады. заңға сәйкес әр кәсіпкерде салық төлеушінің құжаты болу тиіс арнайы qr кодты сканерлеу арқылы сауда есі жайында толық ақпаратты біле алады барлық бағыттағы өтініштерді мемлекеттік кірістер органдары қарайтын болады чекті бермеуді бұзу фактысы расталған жағдайда телефон нөміріне мың теңге мөлшерінде сыяқы төленеді тегін мобильді қосымша app store және play marketте қол жетімді контрольно кассовые машины жалпы ағымдағы жылы мемкетті кірістер басқармасына 574 фискалда чекті бермеу дерегі келіп түскен оның 276-сы жетпіс 180 жағдайы қаралу үстінде Есеріңізге сала кетейік фискалдық түбіртектің болмауы үлкен шығындарға алып келеді кірісті жасырғаны үшін сауда орнының иесіне 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін жанар руслан жабаев Қосанай телеарнасы